Бұл Хабар 24 арнасындағы факт-чек бағдарламасы. Және біз шынайы ақпаратты жалған ақпараттан ажыратуды жалғастырамыз. Қазақстандық телеграм пайдаланушыларына жаппай шабуыл жасалуда. Күн сайын көптеген адамдар есептік жазбада авторизация әрекетін, жаңа рұқсат етілмеген сессиялар мен құрылғыларды көреді. Шабуылдың бірнеше сценарийлері бар. Біріншіден, егер пайдаланушы телеграмда тіркелмеген болса, белгісіз адамдар жаңа есептік жазбаны сим-картаға қол жеткізбей-ақ тіркейді. Спам жібереді немесе есептік жазбаны дереу жояды. Екіншіден, егер пайдаланушы телеграмда тіркелген болса, авторизация коды келеді. Алаяқтар екі факторлы авторизацияны қояды. Спам жібереді немесе есептік жазбаны тағы да жойып жібереді. Бірінші және екінші жағдайда да пайдаланушылар коды бар хабарлама алмайды. Зардап шеккен адамдардың негізгі бөлігі актив пен кесел абоненттері. Бірақ Теле2 мен Билайнда сирек кездесетін жағдайлар болған. Әлеуметтік желілерде бұл шабуыл теориялары кеңінен талқылануда. Оның бірі ұялы байланыс операторларын бұзып, сыртынан біреу спам науқан жасаған. Ресурстардың біріндегі шолуға қарасақ, науқан кем дегенде бір ай бойы жүргізілген. Басқа нұсқа бойынша Телеграмның өзіне шабуыл жасалған. Бұл теория сонымен қатар кейбір пайдаланушыларда екі факторлы аутентификация қосылған кезде де жасалған. Киберқауіпсіздік жөніндегі маман Құтлымұрат Мамбетниязов өзінің LinkedIn аккаунтында былай деп жазады. Пассивті ақпарат жинау ешқандай байланысты көрсетпейді. Яғни бұл классикалық ботнет болуы мүмкін. Әзірге қазақстандық оператордың нөміріне байланысты кез келген екі факторлы жүйені жоқ деп санауға болады делінген. Алдын алу шарасы ретінде телефонға екі факторлы аутентификацияны орнату ұсынылады. Әлеуметтік желілерде, атап айтқанда Instagram желісінде ондаған кениялық оқушы қыздардың медициналық мекемелерге қарай ақсап бара жатқандығы, олардың ауырсынып айғайлаған дауыстары естілетін бейнеролик жаппай тарады. Шынында да, қыркүйекте Кенияда белгісіз ауру жүздеген қыздардың әртүрлі ауырлық дәрежесіндегі сал ауруын тудырды. Дегенмен, видеоның астында былай делінген. Кенияда аяқты сал ететін жаңа ауру табылды. Бұл вакцинацияның кесірінен болып жатыр ма? Өйткені 2022 жылы мектеп оқушыларына ковидке қарсы екпе егілді. Кездейсоқтық па? Делінген. Бұл ақпарат манипуляциядан басқа ештеңе емес. Pfizer вакцинасы жағдайында дәрігерлер шын мәнінде Гиена-Барре синдромын анықтайды. Оның симптомы аяқ-қолдардың ұйуы және сал болуына әкелуі мүмкін. Алайда оның жиілігі 100 000 тұрғынға шаққанда 2-4 жағдайға дейін жетеді. Бір мектептің жүздеген қыздарында бір мезгілде пайда болды деп елестету мүмкін емес. Тағы да айта кететін жайт, жұмбақ ауруға байланысты болуы мүмкін деген вакцинация кениялық оқушы қыздарға бір жыл бұрын жасалған. Сонымен қатар, вакцинация алғаннан кейін оның бірнеше жыл өткен соң пайда болатын ұзақ мерзімді әсерлері болмайды. Қысқа уақыттан кейін олар жасушалар арқылы ыдырап, денеден шығарылатындығына байланысты, сондықтан кейінгі реакцияларды тудыруы мүмкін емес. Егер реакция болса, ол вакцинациядан кейінгі алғашқы күндерде немесе апталарда пайда болады. Мамандар кениялық қыздар арасында сынақ жүргізілгеннен кейін аурудың жұқпалы еместігіне көз жеткізді. Сарапшылар сондай-ақ жаппай шушу, яғни басқа біреудің ауруын өзіңізге болжаған кездегі психологиялық жағдай туралы теорияларды алға тартты. Дегенмен, әзірге вакцинациядан кейінгі болатын ең ықтималды нұсқа ағзадағы сұйықтықтың жоғалуы және үнемі шөлдеу, мазасыздық, сананың шатасуы, бұлшықет спазмы және аяқ-қолдардың ұюы. Қазақстанда QR-код арқылы алаяқтықтың жаңа түрі пайда болды. Оның көмегімен алаяқтар сіздің картаңыздағы барлық ақшаны ала алады. Әлеуметтік желілер мен мессенджерлердің қолданушылары домофон ауыстырылады деген хабарландыруды көреді. Арнайы кодты сканерлеген кезде ашылатын сілтеме арқылы кілттерді ауыстыруға сұрау жіберуге болады. Адамдар жаңа кілттерді сатып алу үшін ашылған веб-сайтқа ешбір күдіксіз карта мәліметтерін енгізеді. Ал одан кейін белгісіз біреулер картадағы ақшаны шешіп алады. Қауіпсіздік сарапшыларының айтуынша, QR-кодтары немесе басқа сыртқы сілтемелер арқылы кіретін расталмаған веб-сайттарға банктік деректемелерді немесе басқа жеке ақпаратты енгізбеуіңіз керек. Және әрқашан дереккөздің заңдылығын тексеру қажет. Американың Fox Weather телеарнасы табиғи апаттар мен ауа райы құбылыстарын бейнелейтін жалған фотосуреттермен күресуде. Жасанды интеллект қосымшаларының дамуымен жалпы жұртшылыққа тегін немесе қол жетімді сомаға алуға болатын нақты фотосуреттерден ажырату қиын фейктерді жасау мүмкіндігі артты. Күн сайын Fox Weather пайдаланушылардан жүздеген суреттерді алады, және бір топ маман олардың бұрмаланғанын анықтау үшін біршама уақыт бөледі. Айта кетейік, бұл оңай жұмыс емес. Кадрлардың шынайы екеніне көз жеткізу үшін сарапшылар ұлттық ауа райы қызметінің әлеуметтік желілер арқылы алынған есептерін пайдаланады.
жалған бейнелерді анықтау тәсілдерінің қатарында сенімді және бастапқы дереккөздерді іздеу. Сонымен қатар, орынсыз болып көрінетін мәліметтерді іздеу де бар.